Биыл Түркістан облысында жаңа мектептердің ашылуы тура оқу жылының басталуына тұспа-тұс келіп отыр. Ал ең қуантарлығы білім ұялары тапшы өңірде бұл үрдіс қарқынды. Күні кеше Қазығұрт ауданындағы ата жұртқа ағайынға 100 орындық мектеп берілсе, Сабыр Рахымов ауылында 300 балаға лайықталған жаңа білім ұясы ашылды. Ашылу салтанатына облыс әкімінің өзі қатысты. Жаңа мектепте, жаңа жағдайда білім алатын бұл балалардың қуанышында шек жоқ болса керек. Ал ауылдағы ағайын Даңқты Батырдың аты ескеріліп, мектеп аты берілгеніне дән риза. Сабыр Рахымов атындағы мектеп 300 оқушыға лайықталған. Қосқабатты оқу ғимаратында физика, биология, химия пәндерінің лабораториясы мен еңбек пәнінің арнайы бөлмесі бар. Бұрынғы ғимаратта спорт залы болмап еді. Енді балаларға ол да қол жетімді. Облыс әкімі Дархан Сатыбалды барлық кабинетті аралап көрді. Мектеп ұжымына сәттілік тіледі. Көркем еңбек пәніне байланысты ұлдар және қыздарға арналған еңбек пәні кабинеттері қарастырылған. Біздің ескі ғимаратымызда спорт залы болмаған. Ал қазіргі таңда бізде өте үлкен жаңағы соңғы үлгідегі спорт зал салынып отыр. Алдағы уақытта біз осы өзімізге берген мүмкіндікті барынша пайдаланып, өте жүйелі, ұтымды жаңартылған білім мазмұнында және түрлі трендтерді енгізе отырып жұмысымызды жандандырамыз. Ал ата жұрттық тұрғындарға Айнатас атындағы мектеп берілді. 100 оқушы оқитын білім ұясы түгел соңғы технологиямен жабдықталған. Мұнда екі мультимедиа кабинеті мен еңбек сабағына арналған арнайы бөлмелер бар. Оқушылар екі ауысымда білім алады. Алдағы уақытта бұл жерде бізде ата жұрт елді мекенінен 241 оқушыны қамтимыз деп жоспарлап отырмыз. Қыз балдардың көркем еңбек кабинетінде тігін машинасымен және асханада қазіргі заманауи технологияға сәйкес құрал жабдықтармен қамтылған бізде екі мультимедиа кабинеті жабдықталған, сонымен қатар мүмкіндігі шектеулі кісілерге арналған әжетханамыз бар. Асханамыз қазіргі технологиямен барлық қажетті құрал жабдықтармен қамтылған. Осылайша қазығұрттық тұрғындар қос білім ошағының ашылғанына риза. Бастысы, мектеп тапшы өңірлерде оқу ғимаратының ашылуы оқушылар үшін де зор мүмкіндік болып отыр. Әлия Мұхтарқызы, Нұрболат Әмір, Түркістан 24.